Неге трамвай басқармасы, мінекей, бәленбай жыл 70 хаты бар, заң бұзушылықпен айналысады. Сол, иә, ну енді мында жастардың көбі өзінің тіліне, ұлтына күледі ғой. Мен мында қазақ тілін талап ететін адам, мен заң бұзушымын, солай болып жатыр. Мені трамвай басқармасы, мінекей, шақырыпты. Жаңа маған айтқан: мына кондукторды шақырамыз, водительді шақырамыз, мына жүргізушіні. Енді маған, шынту айтқанда, мына полицейскийларды шақыртты трамвай басқармасы. Осындай масқара болып жатыр. Осы трамвай басқармасының қызметкерлері провокация жасағаны үшін менің соткамды тартып алды мені. Талап еді, бірақ ол кісі енді жұмыс уақыты деп білесің, келіп кетіп жатыр еді. Аха, жұмыс бабы бастыққа звондап айттым: міне, осындай болып отыр дедім. Болды, осындай кісі келіп отыр, талап етіп отыр. Немен талап ету? Енді бұл кісіні естісе, тыңда, тыңдасын. Ана бір кісі деген трамвайда жүрген кезде оған дұрыс жауап бермеген ба, қазақша жауап бермеген ба, өзінің бір талап еткен талаптары бар екен, соны нетпеген ба, енді сол кісінің өзінен сұрасаңыз. А сіз қандай трамваймен? Жоқ, сіздер мен Видео көрсетіп отыр жаңа маған: ана осындай жағдай болып отыр, осындай. Мен қазақша да неде, көшелерде аяу аяу аяулы Мінекей, күліп кетіп тұр мына біреу, көріп тұрсыздар ғой, өзінің тіліне, ұлтына. Ручка ұстап тұрған полицейский. Негізінде бізде жұмыс уақытқа сағатын уже мен жабу керекпіз жұмыс уақытын. Енді деген бұл енді кішкене дұрыс жұмыс тәртібі бар ғой, дұрыс. А сіз қандай Жұмыс трамваймен тәртібі келдіңіз, бойынша. апай? Мінекей, сіздер шақырдыңыз ғой трамвай бастық айтты ма, енді Муслим айтты ма, ол әкесін нетіп жатыр ғой. Мен айттым ғой, а муслимдардың керек жоқ, онда жұмысым жоқ, әкесін Мен диспетчерға звондадым. Жер деп жатыр. Мен диспетчерға звондадым. Диспетчер айтты ма, полицияны шақырыңдар деп? Кім полицияны шақырыңдар деп айтты? Полиция шақырғанды мен айтқан жоқпын. Мен полиция шақыр деп айтқан жоқпын. Жоқ, полицияны кім шақырды? Оны мен білмедім. Мінекей, трамвай басқармасы Оны мен полицияны шақырды өздері. Енді мен шақырған жоқпын, яғни трамвай басқармасы шақырды полицияны. Қазақ тілін талап ететіндерге 100% акциясы мемлекеттік қолында, облыстың СПК, СПК трамвай басқармасының акционерлік қоғамы, мінекей, 100% әкімдіктің қолында. Заңды бұзып тұратын, провокация жасайтын трамвай басқармасы, 70 хатымыз бар, мінекей, 10 шақты жылдан астам. Енді трамвай басқармасы келеді да, менің үстіме полицияны шақырады. Старший мен. Мінекей, осындай масқара.